1945 жылы тізгінге тиген жеңіс елдің елім деген ерлердің ерен ерлігі мен еңбегімен келді қазақстан ұлттық арнасы осы орайда тамаша бастаман қолға алып отыр елдің ерлігі деп жеңістің 70 жылдығына орай тарихи танымдық деректі фильмдер топтамасын жасады тапсырысты телеарнадан MG Production компаниясы салған жеті бөлімнен тұратын толық метражды деректі фильм туған ел үшін жанын пида еткен қаһармандардың тығырықтан жол тапқан командирлердің жеңістің жақындауына үлес қосқан еңбеккерлердің тағдырын көрсетеді көркем туындының бұрынғы фильмдерден ерекшелігі сол мұнда атаққа ұсынылғанымен тиісті марапаттарын ала алмаған белгісіз батырлар қабарсыз кеткен солдаттар соғыс жылдарында суыт көшірілген зауыт фабрикалар назардан тыс қалмаған қазақстанға еріксіз қоныс саударғандардың ауыр тағ дарына да орын бар